Оралдағы тұрмыстық қалдықтар өңдейтін кәсіпорын толықтай өз қуатында жұмыс жасай алмай отыр. Өйткені үкіметтен бір тиында демеу қаражат алмайтын кәсіпорынға жұмысшылар жетіспейді. Оның үстінде қоқыс полигоны 95%-ға толған. Толығырақ алдағы сюжетте. Қаламыздан шыққан қалдықтарды қайта өңдеуісі бұдан біраз уақыт бұрын қолға алынды. Алайда шетелдік инвестор есебінен басталған жұмыс барысында шешілмей келе жатқан проблемалар шаш етектен. Өйткені тау-тау болып үйілген тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеп, кәдеге жарату экологиялық проблемалардың алдын алу еліміздің алға қойған негізгі мақсаттарының бірі болғанымен, бұл істі атқаруда қаражат қол байлау болып отыр. ICM Recycling жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Алмас Пішембаев полигондағы қоқысты сұрыптау, оны жеткізу мәселесі өте өзекті. Өйткені сұрыпталған қоқысты өңдеуші өндіріс орнына жеткізуісі қымбатқа шығады. Кірістен шыққан шығын өте көп. Сол себепті қалдықсыз технологияға толықтай ауысу әзірге мүмкін болмай отыр. Тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін кешен әзірге толықтай өз қуатына енген жоқ. Оның негізгі себебі мемлекеттен бөлінетін субсидияның жоқтығы. Сонымен қатар жылына шамамен 30-40 тонна осындай пластикалық өнімдер мен макулатура қалдықтары көршілес Ресей мемлекеті мен Қазақстанның өзге қалаларындағы зауыттарға жіберіледі. Негізгі мәселелердің біреуі бағанағыдай айтқан бұғандықтың ортақ мемлекет тарапынан субсидия мәселесі әлде дейтін қосымша қолдау негізінде осы керек болады. Себебі дейтін коммуналдық сектордың өзінің алып жүруі қиындау. Өзіңізге белгілі 22 жылдан бері инфляция дейтін жыл сайын 22%, 18% көбейген кезде мына бүкіл келген қаржының барлығы осы мына материалдық техникалық базаларға кетіп жатыр. Бұдан бөлек жұмысшы мәселесі де шешімін таппай келеді. Өйткені тұрмыстық қалдықтар жиналатын орындардағы қоқысты сұрыптау ісінде еңбек қолы аз. Бұл бағытта серіктестік шетелден адам тартуды көздеп отыр. Өте қиын жұмыс, бірақ енді біздер қазір баклашка сұрыптап жатыр. Мына цветнойларды отдельно жинаймыз, белыйларды отдельно жинаймыз. Мусор өткенде кішкене қиыншылықтар болады. Что біздерге желательно мына стройканың заттары өтпеуге тырысамыз, что біздерге стройканың. Сосын мусорда инелердің өтпеуіне біздерге сол қадағалаймыз, ине өтпеу керек. Өздеріңіз көріп тұрғандай қоқыс сұрыптаудың да өз тәртібі бар. Кез келген тұрмыстық қалдық қайтадан өңделмейді. Басынан дұрыс жиналмаған қоқыс қайта өңделетін шикізат ретіндегі құндылығын жояды. Сондықтан да полигон аумағы толған. Өздеріңізге белгілі 5 күннен бері тұрмыстық қатық қалдықтар төгілген алаң өртеніп жатыр. Төтенше жағдайлар басқармасының мәліметі бойынша өрт сөндіруге жеке кәсіпорын ұжымын қоса алғанда 66 адам мен 50 техника жұмылдырылған. Үйген қоқыс астындағы биогаз отты өшіруге кедергі келтіріп тұр. Өрт сөндірушілер алаңға топырақ төгуге көшкен. Ал серіктестік өкілдері екі күн ішінде бұл мәселе шешіледі деп сендірді. 25 мамырдан бастап жану жалғасуда. Қазіргі уақытта полигон аумағында ашық от көздері жоқ. Алайда түтіннің бықсыған көрінісін көруге болады. Бұған дейін қалалық әкімдік полигонды рекультивациялау жөніндегі жоба жасақталғанын хабарлады. 12 миллиард теңгеге бағаланған бұл жобаға қажетті қаражат табылған жағдайда жұмыс басталады екен. Алайда нақ осы шақта қаражат көзін табу өте өзекті мәселе. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК, Қыркүйек телеарнасы.